Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігін. Күн яқшы болсын, бәлі елдасылар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Басылаймыз күннің өзінде де тат бар деп аталған бізім радио беруіміздің. Көп болмай Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темірезов Кремльде Өкіметтік Советтің ыйылысының алдында Мұратлар елкасы акциясында қатынасты. Сосы игі яңы еллық әдет керексені тағанларға сақырлыққа инанмаға амал береді. Рашид Темірезов балалардың мұратлары болған бірнеше шарды алды. Донецк Халық Республикасынан қызалақ Мария Реборн Құршағы ақында мұрат етеді. Қоңысы Ставрополь край Александр Ради Башылаулы танк ақында мұратлайды. Әбізім күшкі ердесіміз Темірлан бұлар планшеттін тілеген. Бәрі олардың мұратларын юықтағы күнлерді толтыряқпын, деп язған өзінің официалы телеграм каналында Рашид Темірезов. Көп болмай Қарашай Шеркеш Республикасының правительствосының вице-премьері Ирина Гербекова, әм Қарашай Шеркеш Республикасының денсаулықты сақылау министрі Казим Шаманов Зеленчук районының исправный станицасында шығулы елісті озғардылар. Мұнда олар регионның басшысы Рашид Темірезовтың 14 декабрьде тура эфирдің барысында еткен тапшыруы бойынша келділер. Еске салайық, тура эфирдің барысында Рашид Темірезовқа станицаның яшаушысы Татьяна Орлова исправныйды күндізгі стационарды яппаңыз деп тілеген еді. Қарашай Шеркеш Республиканың правительствосының ағзалары станицаның яшаушыларына емле учреждениеді ябу ақында сөзінің жоқлығын аңлаттылар. Исправный участок больницасы Арбатында тоқтаусыз әрекетлейік. Әм құлығын Зеленчук район больницасын түзілісінде бардыраяқлар. 2022 елдің январ айынан алып, медицина учреждениесінде яңы врач құлығы етіп бастаяқ. Әлгі заманда исправныйдың яшаушыларына медициналы қанағатлауды әжесілер үшін участок больницасына районнан специалистлер беркітлейіклер. Ерікпейміз бұнаймыз,
жатыйды біз құрсап, құлақ салып тыңлаймыз. Таң қызары ватқанда, қыдырармыз аралда, деп бажатый айтқанлай, урашалдық біз сонда. Ятар вақыт еткенде, ятық елі орынға, ертеңгі шақ келгенде, лагер көшті аралға. Ясыл арал ясарып, бізге қунап барады, күн шуағы Бұйылдың 16-шы қарағысында Черкес қаласыны өкметлік филармониясында СССР-дің 100 жылығына бағысланған КПРФ-тің республикалық комитетін ашық пленумы ұзды. Оның құлығында Қараша Черкес Республикасының халқы үйінің парламентінің депутаты, КПРФ-тің Ноғай районының бірінші секретары, Россиядың сенімі Саулай Россиялық Қысқаяқлар Союзының регионлық бөлігінің жетекшісі Мұратхан Михайлович, Қараша Черкес Республикасының халқы үйінің парламентінің регламент әм мандат сұраулары бойынша комитеттің председателі Исмель Биджев, Қауғадың балалары ортақ россиялық ямағашылық организациясын регионлық бөлігінің председателі Заудин Джандубаев, Комсомолдың республикалық комитетінің бірінші секретарі Диана Гаврищенко, Ұлы Қауғасының ветераны, Россия Федерациясының мәдениет абырайлы құлықшысы, Қараша Черкес Республикасының сыйлы журналисті Джахафар Дауров, республикамыздың мәдениетін өрметлі әрекетшісі Галина Семенова, КПРФ-тің Косалу ревизиялы комиссиясының председателі Рау Дауров қатнастылар. Thank you.
Достар сөйлетіңлаңыз аса Наймановтың Ноғайым деген жатлауын. Әділ болған Ноғайым, өмірлердің бойында өз еркін ол сақлаған ақ ниетлі ойында, төсі толы мал болған, асы май ембал болған, бәтірлері дау болған, яшауы бай бау болған. Язықсы отлақты асылаған туарын, түйелерін қойларын, қара малын атларын, Ноғай баққан елқысын, көшіп еркен шөлдінде, қазымынан көкісін, даңқлы Байкал көлінде. Сансыз елар Ноғайым, қауға етіп келгесіз, ақылың мен күшің мен атақлыққа еткесін. Юылса да әуелгі өкіметін көп затын, құрытпаға бермедің терең кеткен тамырын. Аз болсақ та сөйле біз, еңдірмес біз дұшпанға, дауымыз халқын дауымыз біз, айтылғамыз дүнияға. Мен тілеймен енді де, өркін яйсын тамырым, оңы өсіп яшасын бір тіл тауып дау халқын.
Бәлі ұлыслар, сонман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.